Құрметті ағайын, құрметті партияластар, бүгін, міне, Қызылорда облысынан Жанар Бердиева келіп отыр Астанаға. Жанар ол біздің Байтақ партиясының саяси кеңес мүшесі, саяси кеңес бюро мүшесі. Сонымен қатар сол арнайы келіп отыр. Соған мен арнайы біздің партиямыздың партиялық билетін тапсыруға рұқсат етіңіздер. Иә, Жанар, ісіңізге сәттілік тілейміз. Мына біздің енді Қазақстанда құрылған, бірінші болып құрылған Жасылдар Байтақ партиясының сіз саяси кеңес мүшесісіз. Сіздің белсенділігіңізге, осы уақытқа дейін бізді қолдап жұмыс жасап жатқаныңызға үлкен алғыс айтамыз. Ісіңізге сәттілік! Партиямызда бірге жүріп, бірге қызмет етуге бізге нәсіп етсін. Рахмет. Құтты болсын! Ал сіз бір ауыз сөз. Құрметті партияластар, Жасылдар